Биыл елімізде біртұтас тәрбие бағдарламасы қабылданды. Ол адами және ұлттық құндылықтар негізінде саналы ұрпақ тәрбиелеуді қамтамасыз етеді. Оғамда белең алған буллинг, суицид және балалар арасында қылмыстың алдын алу үшін ата-ана жауапкершілігі маңызды. Павлодарға жұмыс сапармен барған Ғани Бейсенбаев оқу-ағарту министр тарапынан атқарылып жатқан негізгі міндеттерге тоқталды. Жиынға қатысушылардың ұсынысын тыңдап, сауалдарына жауап берді. Павлодар өңірінің білім саласына мемлекет тарапынан берілетін қаржы көлемі 2 есеге артқан. Бұған дейін 100 миллиард теңге болса, алдағы 3 жылға 240 миллиард теңге бөлініп отыр. Мемлекет басшысының тікелей тапсырмасымен елімізде бастауыш сынып оқушылары тегін тамақтанады. Павлодар облысында бұл мәселе толыққанды шешілген. Дегенмен тегін берілетін тамақтың сапасында кемшіліктер табылған. Балар, тамағының сапасын арттыруға қатысты оқу-ағарту министрлігі менен денсаулық министрлігі тарапынан тиісті 7 заңнамалық актілерге талапты күшейтуге қатысты өзгерістер енгізілді, бірақ әлде де кейбір жаңағы мектептерде осы ыстық тамақты ұйымдастырушы кәсіпкерлер тарапынан ол талаптарды толыққанды орындамау мәселесін біз көріп отырмыз. Ол осы жаңағы өңір тұрғындарының шағым талаптары араздары байқалып отыр. Ғани Бейсенбаев бастауыш сынып оқушыларын ыстық тамақпен қамтып отырған ұйымдарға талапты күшейтуді тапсырды. Оқушылардың қауіпсіздігі де басты назарда болуы тиіс. Бүкіл мектептер бүгінгі күні тиісті қауіпсіздік жабдықтармен толыққанды жабдықтан. Енді ары қарай бұл мәселені күшейту үшін мына камералар мәселесіндегі оның аналогы жобасынан жаңағы цифрлық түріне көшіру мәселесінде қолға алуымыз керек. Бұл бағытта біраз жоспар бар. Мектеп камераларын жедел басқару орталықтарына тіркеу, күзетті қамтамасыз ететін мекемелерге қатаң талап қою, кейбір заңнамалық актілерге өзгерістер де енгізілген. Жиынға қатысушы педагогтардың бірі мектеп психологтарының санын көбейтуді ұсынды. Бүгінгі жиында көтерілген мен үшін ең үлкен мәселе бүгінгі қоғамда болып жатқан кейбір келеңсіздік мәселелер, буллингке қатысты, немесе суицидке қатысты, немесе жаңағы балалар арасындағы қылмыс, немесе балаларға қарсы қылмыс мәселесінде бұл біздің жаңағы жалпы білім мекемелеріндегі тәрбие жұмысын күшейту қажеттілігі және бұл бағытта ата-аналардың да жаңағы білім біліктілігін бұл бағытта арттыруға өте үлкен үлес көмек керек екендігін байқап отырмыз. Биылдан бастап оқу-ағарту министрлігімен біртұтас тәрбие бағдарламасы қабылданып, ата-аналарды педагогикалық қолдау орталығы ашылды. Бұл орталық әр ата-анаға кәсіби тұрғыдан көмек көрсетеді. Ғани Бейсенбаев сондай-ақ спорт пен білімде топ жарған екібастұздың үздік оқушыларымен кездесті. Дебатты мектептерге пән ретінде енгізу туралы ой жиі талқыланып жатады. Мен сол талқылауға байланысты министрдің өз пікірін білдім. Министрдің ойынша, оның айтқан жауабы бойынша, мектептердегі пәндерді көбейте берудің қажеті жоқ, яғни оны сабақтан тыс қосымша ретінде қалауы бойынша барған дұрыс. Педагог мәртебесін көтеру, инфрақұрылымды дамыту, оқушыларға жайлы және қауіпсіз жағдай жасау бағытында мемлекет зор міндеттемелерді орындап жатыр. Біздің міндетіміз сапалы білім беріп, саналы ұрпақ тәрбиелеу, деді жиынды қорытындылаған еліміздің бас ұстазы. Қарлығаш Қасиетова, Дәулет Қошқарбаев, Марат Егіліков, Хабар 24, Павлодар облысы.